Алматы шаһарында балалар үйінің тәрбиеленушілері арасында футболдан Қазақстан чемпионаты өтті. Арманыңа жақында деп аталатын бұл турнирді Нұр Отан партиясы және Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің қолдауымен Бауыржан Foundation жеке қоры 6 жыл қатарынан дәстүрлі түрде ұйымдастырып келеді. Бұл жалпы жобаның маңызы және бұл балаларға деген қандай да бір сенім беру, өзіне деген армандарының орындалатынын дәлелдеу, және де спортты, салауатты өмірді, салауатты өмір салтын, яғни сақтануға біз өзіміз шақырамыз балаларды. Бұл чемпионат жалпы 6 жылдан бері ұйымдастырылып отыр. Одан алдын Лондонға барып келді балалар, Челси футбол командасымен Мюнхенге барып келді, Баварияға барып келді, Испанияға барып келді. Сондықтан да бұл балаларға үлкен бір сондай бір серпіліс береді деп ойлаймыз. Сондықтан да қуана-қуана бір жылда бұл чемпионатты ұйымдастырып жатырмыз. 4 күнге созылған бұл бәсекеге Қазақстанның 8 өңірінен 9 команданы құрайтын 71 жасөспірім қатысты. Қатысушылар жергілікті іріктеу сайысынан өтіп, жоғары дайындықтарымен келгенін көрсетті. Жанкүйерлердің қошеметімен жаттықтырушылардың сөзінен жігерленген балалар жарыста барын салды. Әсіресе, ақтық ойында допты қақпаға қарай бағыттап, гол салуға ұмтылды. Осы бүгін Барыс командасы мен Семей командасы ойнап отыр. Барыс командасының атынан жанкүйерлікке келдім. Ойымша Барыс жеңет деп ойлаймын негізі. Дүбірлі додада топты жарып шыққан жеңімпаз команда Франция астанасы Парижде орналасқан Парк де Пренс стадионында Пари Сен-Жермен клубымен кездесу сапарына мүмкіндік алады. Әлемдегі үздік футболшыларды өз көзімен көріп, олармен кездесу балалар үшін өмірлеріндегі естен кетпес сәтке айналары сөзсіз. Ал осы жолғы ақтық сайыста бұл мүмкіндік Семей футбол командасына бұйырды. Біз осы чемпионатқа өте қатты дайындаламыз. Организаторға көп рахмет. Біз өте қуаныштымыз. Біз екі рет күнде тренировка жасаймыз, профессионал сияқты. Бауыржан қорына көп рахмет. Мен өте қуаныштымын осы жылы. Біз бірінші рет жеңдік. Осы Парижға шығамыз осы жылы. Үлкен болғанда чемпион болғым келеді. Футболист чемпион. Мен осы жарысқа қатысып жүргеніме өте қуаныштымын. Алғысым шексіз. Мен арман Парижге барып өз сүйікті ойыншын көруге қуаныштым. Балалардың дарындарын шыңдауға, алдағы уақытта мақсаттарын айқындауға бағытталған бұл шара әрі қарай жалғасын таба бермек. Әрі бұл қатысушылар үшін болашақтағы үлкен жеңістердің бастамасы боларына сенім мол. Қуаныш Сейтханов, Дидар Елеу, Асыл Арна.